Достар, сәлеметсіздер ме? Көрермендер, ассалаумағалейкум. Жазылушылар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма? Бүгін бұл сондай бір ерекше видео. Мен барлық видеоларым ерекше, бірақ бұл видео кішкене сәл бизнеске арналған. Мен бизнеске де арнап видеолар шығарып жүрдім. Маған бизнес бастауға бар деді, негізінде мен оны шыны керек бизнес бастау көп. Енді мені не зацепило, шыны керек. Бір рет бардым тегін тренингке, но біз на этом хватит дедім, себебі мен өзім оқып саған нәрселі көріп саған заттарымды маған просто донесли, но только на казахском языке. Поэтому на этом спасибо дедім де, мен өзім оның бәрін білем дедім. То есть мен умничать деп атқан жоқпын, мен оның бәрін өзімде де білем деген сөзім. То есть а почему я не богатый ма? Оны мен білмеймін неге екенін. Мен шыны керек бай емеспін, бірақ я не білмеймін оны. Мен бірақ ешкімді хайтет етуім келген жоқ, мен бизнес бастау, өздеріңіз білесіздер. Бірақ мен комментарийімді жазбай ақ қойшы, енді қойдыңдаршы, мен бизнес бастауға бар, бар. Негізі ол өтпейді, адам өз бизнес туралы үйретіп жатса, оған бизнес бастауға бар деген. Мен наоборот, сәл болса да мен оларға кішкене конкурент болғым келеді, кішкене мотивация ретінде. Так, бастайық. Достар, біздер бір нәрсе, бір ақшадан қиналып жүреміз енді. Бәрімізде на дядю, на тетя жұмыс жасаймыз. 9-дан 6-ға дейін босамаймыз. Бір затқа бірдеме шаруамыз болады, бара алмаймыз. Неге? Потому что біз жұмыс қинатып тастаған. Бір кездер бір ой болады, бизнес ашқым келеді, не ашсам болады деп. Бірінші не ашсам болады дегенде халыққа не қызық, не керек, не демеңіз. Біріншіден бидіңіз, менің тактикам ол жеке. Сізге не жақсы көресіз, соны ашыңыз. Жоқ, шын, не жақсы көресіз, мысалы. Не? Бірдеме сатқыңыз келе ме? Қызмет көрсеткіңіз келе ме? Сізден халық не күтіп отыр? Не жақсы көреді? Кез келген нәрсені бастаңыз, қорықпаңыз. Мысалы, донер ашқым келеді. Мысалы, донер ашқым келеді дейсіз. Донер. Мына видеоны жалпы сіз қарамай ақ қойыңыз, жалпы былай қойып қойып, өзіңіз бір жеке бір шаруаңызбен жасай берсеңіз де болады. Негізінде жай ғана бұл как радио сияқты ретінде көреміз, немесе подкаст ретінде көруге де болады. Не айтқым келіп отыр бұл? Мысалы, донер дейміз, сіз оны оқып алыңыз интернеттен, вложение, не, қалай болады. Бірақ Россияның сайттарын оқығанда цифрасына мән бермеңіз, себебі Россияда бөлек ол, экономикасы бөлек, бізде бөлек. Егер Россияда жердің арендасы қымбат болса, бізде ол арзан болады. Сондықтан Россияда қымбат жердің арендасы. Россияда бөлек, цифраға мән бермеңіз. Оларда кәдімгі рубльдің рублі күй жоқ болады. Сіз оны теңгеге айналдырсаңыз, сіз шошып кетесіз. Сондықтан ресейдікін оқыңыз, тек цифрасына мән бермеңіз. Требуется вложение, ана вложение дегенге мән бермеңіз. Оқи беріңіз, білім алыңыз, сөйтіңіз. Блокнот болсын, кітап болсын, не болсын, бизнес план жазыңыз. Мен былай ашам, мен мынандай шығын кетеді. Первоначальный вложение бәрімізде тұрады. Соны оқыңыз интернеттен. Қайдан алуға болады, не істеуге болады, туысқандарыңыздан сұраңыз. Ешкім көмектеспесе де түсінікті. Мен білмеймін, жеке кредит ал демеймін мен, потому что кредит ол өте қорқынышты. Сіз кабыла деп қораға кіріп жіберетін бір зат қой. Сондықтан кредит алмайтын бірдеме ақша табыңыз, содан кейін бизнес бастаңыз. Өзіңізге ұнайтынсыз көріңіз, тәуекел етіп көріңіз. Просто мен просто посмотрю деңіз. Я на доход не выйду, я просто посмотрю, но буду работать, терлеп жұмыс жасаймын деңіз. Мен тек 8, максимум 9 сағат ұйықтаймын, болды. Аттырып, мен сразу жұмысқа жабысамын деңіз. Жұмыс ол сіздің бизнес. Бизнес сізді либо сажүреді, либо сіз оны сажүреді. Мен оның бәрін өзім бизнесмен емес, менде де интернеттен аннан мұннан оқып көрген нәрсем сізге жеткізеді. Анна мұнан жеткіздім, бәрін тиянап сізге жеткізіп отырмын. Яғни бұл тақырып, өз не жақсы көресіз, соны ашыңыз. Біреулер мысалы кроссовканың түрін киген жақсы көресіз. Неге сізге кроссовка сатпасқа? Себебі сіз білесіз ғой таңдап. Мен білмеймін мысалы кроссовканы таңдап. Маған тек жүре берсем, аяқ киім жүрсе кез келген кроссовканы ала саламын. А сіз кроссовка таңдап, соны жеткізе білесіз. А мен телефон сатқан жақсы көремін. Мен телефонның 3-4-ін алып, аппарзанға алып, поставщиктен 3-4-ін алып, неге оны қымбатқа сатпасқа? Соны тағы да алып, тағы да сөйтіп сатпасқа? Сөйтіп, мен тәжірибе жанап, бір бүтін алдауықты кішкене көтеріліп, кішкене жайдан бастаңыз, жайдан. Ірі бастамай ақ қойыңыз, бутик ашсам, ойбай, кәдімгі 150 000 арендасын алып, миллионға товар алып, керек емес, жаймен бастаңыз. Жаймен, өзіңіз жақсы көретін іспен айналысыңыз. Бұл тігін тігесіз ба? Реклама беріңіз, таргетированный реклама. Киіміңізді алып кетемін деп.
алып келем, доставка, алып кету бесплатно, платно деп ип-ыңызды көрсетіп кәдімгі сенімге беріп, немесе өзі алып келсін, негізі көбісі өзі алып келеді. Клиентке ыңғайлатып қойыңыз, клиент чтобы сіздің артыңыздан захватить етіп, сіздің артыңыздан жүретіндей болсын. Сарафанны радио деген ба? Сарафанны радио деген не? Сіздің қызметіңіз, сіздің затыңыз, ол біреуге айтады. Біреуге айтады, сонда сізде клиент табылады. 10-20 шақты клиент болса, болды. Мен байқадым, компьютерінің қызмет көрсетіп жүрдім мен әр үйге. Сонда менің өзімнің айына 5-6 клиентім болды. Олар ай сайын шақырып жүрді. Мына үйге барып кетші, ана үйге барып кетші. Немесе өздері бір мелкі проблема себебі ол 5-6 клиент, ол маған нанын беріп жүрді. Стабильный 5-6 клиент болды. Ол 5-6 клиент менде ол минимум чек 5000 теңге. Чек дегене 5000-ға заказ ғой. Енді 5-5-5-м 25. Сондықтан менде минимум 25 мың айналып тұрды. Я ол қазіргі дым ақша емес, ол баяғы кезде 4 жыл 5 жыл бұрын ол нормальный ақша болды. Қазір бөлек қойын, қазір мен уже 10 мыңға дейін сөйтіп өзіңіз стабильный клиенттеріңіз болады. Я сіз көтерілесіз иншалла. Бірақ сіз прогресс етсеңіз, сіз өкінбеңіз, сіз сүйіктісіңізбен айналасыңыз. Сізде бәрі нормаль, сіз алдағы уақытта бәрі шығады, мен қайтып бастап көремін деңіз. Ешқашан ұтылмаңыз, еңсеңізді төмен түсірмеңіз. Сізге мына өмірде ничего не дейді. Сіз даже ақша сұрасаң, жоқ менде бар адам бір жоқ дейсіз. Ренжімеңіз, сабыр сақтаңыз. Бұл жерде бизнес, бизнесте бәрі болады. Провал болады, бәрі сіздің аяқтыңызға шалып қалуға тырысады. Ей, сенен дым шықпайды, ей, таста ол. Мысалы бірден бастағыңызға элементарный донер ашқым келеді деген, сізді сразу басып тұрады ана жерде. Ей, асеке, таста ол, ана жерде бәрі жер ашып саған таста керек емес. Дәл сол жерде 5 жылдан кейін дәл біреу донер ашып сайды, көтеріліп кетеді. Сосын сіз эх деп жүресіз, эх, кезінде мен осы жерді нетіп келіп еді деп жүресіз. Пока вы думаете, кто-то начинает көтеріліп кетеді. Пока вы жасайын ба, жасаң апасын емес пе деп отырған біреу бастап уже көтеріліп, сосын жүреді. Ол жүреді, ертең жақсы машинада сіз әлі жүресіз. Сол сияқты ғой, өзіңіздің жақсы көретін бизнеспен айналасыңыз. Сіз просто мен айтқым келіп отырғаны, халыққа анау керек, мынау керек, сіз басыңызды қатпайтын жерге келсеңіз, сіз можете прогореть, сіз тым білмейсіз. Түсініп отырсыз ба? Сіз куртка ауыстырған жақсы көресіз. Неге сізге куртка сатпасқа? Мен өзім PlayStation-ға көп отырам, маған PlayStation ашқым келеді. PlayStation вложение көп. Ол оправдание қайтып. Неге? Себебі PlayStation вложение көп емес, просто өзің бастағың келмейді, ерінесің, қорқасың, сол сияқты. Қорықпау керек, бастау керек. Бәрі шығады бізге, тек жүгіріп, терлеп, еңбек ету керек. Еңбек дегеніміз осы. Сіз бизнес бастаңыз, көтеріліп кетсеңіз, сіз алдағы уақытта экономика пайдаңыз тигізесіз, біреуге жұмыс тауып бересіз деген сияқты, сіз жүгіріп жүресіз. Былай айтқанда элитаға айналасыз ғой сіз. Негізі ақша көп болған жақсы емес пе? Жарайды, өзіңізге ештеме алмай ақ қойыңыз, бірақ біреуге, ауру адамға, ауру балаға ақша беріп, сіз оны емдеп шықсаңыз, қараңыздаршы қандай кайф, қол кайф, кәдімгі рахат емес пе? Ей, какой-то 500 мың теңге жетпей отыр дегендерді көремін мен. Какой-то нищебродский 500 мың. Оның байлар дейтін 3-4 күнде құртып тастайды ол 500 мыңды. А балаға уже между өліммен өмірдің арасында отқан атқан бала кішкентай сәби 500 мың жетпейді деген вот сонда жүрегім ауырды. А сізде ертең иншалла байып кетсеңіз, сізде 500 мың сізге дымам болмайтын ақша, сіз бересіз, рахаттанып қалмайсыз ба? Вот сөйтсем байлық дейтін жаман нәрсе мынау деп айтып отырады ғой, түрлі аңыздар нәрселер қалыптасып кеткен, ол ешқандай жаман емес, жақсы, рахаттана. Байлық дейтін ол жақсы, рахат. Мен тырысамын, көп ақша болады менде, мен тырысуым керекпін, жалпы болу керек еді, жалпы ашу керек еді десе керек емес. Кез келген нәрсені бай болу үшін осылай еңбектену керек, тырысу керек, өзіңізге ұнайтын нәрсені ашу керек, тек қана қызығып халыққа мынау керек еді, анау может, мынау алмай қалсашы, мынау болмай қалсашы, керек емес. Главное сіз сатқыңыз келіп тұр ма? Ең бастысы сіз оны халыққа жеткізе аласыз ба? Ең бастысы оған клиент таба аласыз ба? Болды, сізден шығады ол. Халық өзі ағалады, халық өзі жүгіреді сіздің атыңызды. Тек қана тырысып еңбектену керек. Алға тек қана сәттілік, егер бастайын десеңіздер. Мен бастайым алдағы уақыттарда, бұйырса деңіз. Мен бәрібір де бастайым, өзім бастайым деген затымды бастайым. Күйіп кетсем де дым болмайды мен үшін, бірақ мен ең басты бастайым деңіз. Өзі сүйікті затымды, ісімді бастайын деңіз. Қазір жас балдардың өздері бизнес ашып алған. 2099 жылдары бар, бір екі бизнесі бар оларды, ойлап қараңыздар.
сондықтан да какой там 99 2000 даже шетелдің адамдары әр жерде жаулап алған қазақстанның ірі-ірі супермаркеттердің бастықтары шетелдің адамдары түріктер әзербайжандар біз өзіміз соларға жұмыс жасап жүрміз өз елімізде хватит достар бұл сіздерге шағын мотивация шағын ана моредағы капля бар ғой кішкентай капля не капля тамшы сол сияқты мотивация сосын мені бизнес бастауға шақырмай ақ қойыңдаршы мен өзім ақ оның бәрін білемін бауырлар олардан асып білемін деп айтпаймын бірақ олардың ар жақ бер жағын мен білемін бауырлар рахмет біліп жүріңіз жазыламыз лайк басамыз